Халық мемлекеттік мекемеден еш кедергісіз сапалы қызмет алуы тиіс. Бұл бүгінде басты мәселе. Жасанды әкімшілік кедергілерді анықтау және қызмет көрсету сапасын арттыруда бүгінде. Мемлекеттік қызмет істері және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігі жақсылап қолға алғандай. Бұл жолы департамент мамандары агроөнеркәсіптік кешендегі мемлекеттік инспекция комитетінің Мерке аудандық аумақтық инспекциясына бас сұқты. Қызмет көрсету мекемесі мүлдем талапқа сай келмейді. Сыртқы жөндеу жұмыстары жоқ. Мүмкіндігі шектеулі азаматтарға арналған пандус талапқа сәйкес емес. Қызметкерлерді шақыруға арналған тетік пен тұтқалары жоқ. Кірер есікті абайлап ашпасаң, құлағалы тұрған есіктен мертігіп қалуың да ғажап емес. Тазалықтың жайы тағы бар. Оған қоса күтуге арналған орындардың тым нашар жағдайын қосыңыз. Ал қызметтік бөлме ас үйдің қираған жиһазымен жабдықталғандай. Жұмыс жасауға арналған бөлме есіктерінің тұтқалары жоқ, іші лас. Жөндеу жұмыстары жүргізілмеген, электр жарығы да жоқ. Ал өнімді тексеруге арналған лабораториялық құрылғылар жерде шашылып жатыр. Сорақсы, қызмет алушыларға арналған орындықтар күту жерінде емес, қызметкерлер бөлмесіне демалу үшін әкелінген. Ескі архивке өткізілген құжаттарды да осындан табасыз. Тағы мекемеден шыққан күл қоқыстардың барлығын осындан байқайсыз. Мемлекеттік рәмізге сый ерекше мұнда. Күн көрсін деп терезе тұмшалаған. Агенттік өкілдері тексеріс барысында аталған өрескел кемшіліктердің бірін қалдырмай хаттамаға тіркеді. Бұл мәселелер енді алдағы уақытта департамент бақылауында болады. Мерей Байет, Әділет Батанов, Шет-Шет Ньюс, Мерке ауданынан.